Атырау облысында бірнеше аптадан бері тасқынға қарсы шаралар жүріп жатыр. Өңір жайық өзені арнасынан асып кете ме деп қауіптенеді. Қазір облыста құтқарушылар мен жергілікті белсенді азаматтар төтенше жағдайдың алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Атыраудағы қазіргі ахуалды бізбен тікелей байланысқа қосылған облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз хатшысы Айсұлу Келдіғалиева баяндап береді. Айсұлу, амансыз ба? Бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы күн. Я естіліп тұр. Жайық өзеніндегі мол су Атырауға қашан жетеді деп жатыр мамандар? Болжамғандай, оған дайындық жұмыстары қалай жүріп жатыр? Жайық өзеніндегі су қазгидромет өлшемі болжамы бойынша 4-5 күн ішінде деп айтылды негізі жалпы. Қазір бүгінгі күні енді Индер ауданында тәулік ішінде байқап отырсақ 23 сантиметрге көтерілген судың деңгейі жайық өзені. Махамбет ауданы тұсында 11 сантиметрге көтерілгені байқалады, ал қала аумағында 8 сантиметрге көтеріліп отыр. Жалпы енді қала аумағында критикалық норма 550 сантиметрді құрайды деп болжамдады қазгидромет. Қазіргі уақытта жайық өзені су деңгейі 442 сантиметрді құрап отыр. Жалпы осы енді су тасқының алдын алу мақсатында Атырау қаласы, Индер, Махамбет, Исатай, Құрманғазы барлық аудандарда тиісті шаралар атқарылып жатыр. Ең бастысы осы жайық өзенінің Каспийге құяр сағасын жайық өзенінен, яғни 49 шақырым Каспийге құяр сағасын тереңдету жұмыстары жүргізілген болатын. Екі мердігер компания, 5 бірлік техника жұмылдырылып, бүгінгі күні 300 метр тереңдікте тереңдетілді жайық өзенінің деңгейі. Жалпы бұдан бөлек қала аумағында бөгеттерді нығайту жұмыстары, қапшықтарды төсеу барлық жұмыстар атқарылды. Енді қала аумағында 250 шақырымдай бөгетті нығайту жоспарланған болатын, соның енді бүгінгі күні 240 шақырымдай бөгет соғылып отыр. Махамбет ауданында 65.5 шақырым бөгет соғу жоспарланған болатын, соның бүгінгі күні 65 шақырымы соғылды, 98%-ға жұмыс аяқталды деп айтуға болады. Индер ауданында да 27.7 шақырым бөгет көтерілді, ал Исатай ауданында бұл жұмыс бүгінгі 100%-ға толықтай аяқталды. Жалпы барлық осы жұмыстардың барлығын атқаруға 15 мыңдай адам жұмылдырылып отыр осы қала аумағында. Ал Жылой ауданында төтенше жағдайлар жарияланғаннан бері су сору жұмыстары қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Басында су Жем өзені өз деңгейінен асып су тасыған кезде 2800-дей тұрғын үй мен құрылыс нысандары су астында қалған болатын. Бүгінгі күні су сору жұмыстарының нәтижесінде 998 үйде қалып отыр су астында. Қалған тұрғын үйлер мен нысандардан су сорылды. Жылжымалы сорғы станциясы арқылы және мотопомпалар арқылы осы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жақсы, Айсұлу ханым, енді Атырау облысындағы ең қауіпті аумақтарды атап өттіңіз ғой. Ақтөбе мен шекаралас Жем аймағы, осы батыстың солтүстігінен келетін, яғни Орал жақтан келетін жайық өзені деп, енді нақты елді мекендерге келейік, аудандарға. Құлсардағы жағдай қалай? Жаңа Жылойды айттыңыз. Қалпына келтіру жұмыстары осы Құлсар аумағында қалай жүріп жатыр? Және осы аймақтарда өтемақы мәселесі қаншадан өтемақы алып үлгерді? Қазіргі енді Жылой ауданында бана айтып өткеніндей 998 тұрғын үй мен ғимараттар су астында қалып отыр. Су сору жұмыстары тәулік бойына жүргізілуде. Оған бізден 3 мыңнан астам адам, 121 бірлік техника, 500 құралы және 122 су сору құрылғылары жұмылдырылды. Осы су сору құрылғылары арқылы барлық су астында қалған тұрғын үйлерден, нысандардан су сору жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді өтемақы мәселесі, ол енді жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп арнайы комиссия құрылды. Осы құрылған комиссия нәтижесімен қазіргі уақытта тиісті шаралар қабылдануда. Жаңа айтып өттіңіз, Каспий теңізіне құятын жерлерді тереңдету жұмыстары әлі де жалғасып жатыр деп. Жоба бойынша, жоспар бойынша қашан аяқталуы тиіс? Одан кейін жайық өзенінің су өткізу мүмкіндігін ұлғайту үшін бұл жұмыстар әрі қарай да жалғасады ма? Бүгінгі күні енді бана тереңдету жұмысы айтып өткенінде 49 шақырым жайық өзенінің Каспийге құятын жерінде 300 метрдей тереңдікте тереңдету жұмыстары жүргізілді. Бүгінгі күні бұл жұмыс аяқталды.
2 мердігер компания және 5 бірлік техника жұмылдырылып 300 метр тереңдетілді Жайық өзен сағасы. Су деңгейі енді көтерілмейді деп айтуға бола ма? Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, шекті деңгейі 550, қазір 442 болып отыр екен. Енді осы жұмыстардың барлығы атқарылғаннан кейін су деңгейі көтерілмеуі мүмкін бе? Жалпы енді су деңгейі тәулігіне көтеріліп келе жатыр, бірақ қарқынды түрде емес. Тәулігіне бір қала бойынша енді 8 сантиметрге көтеріліп келе жатыр. Ал өткен тәуліктерде қала аумағында 4-5 сантиметрге ғана көтерілген болатын. Жалпы енді Қазгидромет болжамы бойынша су келеді деп болжанды. Су күнделікті өлшеніп тұрады ма сонда? Сағат сайын ба? Иә, тәулігіне 4 рет, 4 мезгіл өлшеніп тұрады. Мониторинг жүргізіліп тұрады. Ақпаратыңызға рахмет. Бізбен байланыста болған Атырау облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз хатшысы Айсұлу Келдіғалиева.